Украинаның шығысындағы Дебальцево қаласы осыдан бір ай бұрын Украин армиясы мен ресейшіл сепаратистердің соғыс алаңы болды. 250 мың халқы бар қалада 6 мың адам қалған. Қақтығыстан соң қалғаны қираған үйлер мен жарақсыз инфрақұрылым, азық-түлік тапшылығы. Алайда тұрғындар әскери әрекеттердің тоқтағанына қуанышты. Дебальцево қазір сепаратистер бақылауында. Өз-өзін сайлаған Донецк халықтық республикасының билігі жүреді. Соңғы күндері қалада нан зауыты іске қосылды. Бір бөлке нан үшін адамдар кезекке тұрады. Ал бір апта бұрын аурухана жұмысы қайта жанданған. Дебальцево Донецкті Луганскпен байланыстырушы ірі торап. Сепаратистермен кескілескен шайқастан кейін Украина әскерлері қаланы тастап кетті. Бірақ көбі тыныштықтың ұзақ сақталатынына сенбейді. Ресей Еуропадағы қалыпты қарулы күштер ымыраластығына қатысты біріккен кеңес тобының отырысына қатысудан бас тартты. Ресей сыртқы істер министрлігі мәлімдемесінде көрсетілгендей, қалыпты қаруландыруды бақылау режимінің ғұмырлы болуын қолдау үшін ресейлік тарап ұзақ жылдар бойы қолдан келгенді жасады. Ал НАТО елдері болса, альянсты кеңейту есебінен келісім ережелерін айналып өтуді ұйғар деп өз өкініштерін білдіреді. Келісім 1990 жылы НАТО-ға өкіл 16 мемлекет және Варшава келісім ұйымына қатысушы 6 мемлекет арасында жасалған. Құжат қалыпты қарулы күштердің екі әскери блогы арасында орналасу мүмкіндігін шектеді. Ресей бұл келісімнің тоқтағанын 2007 жылы жариялаған. Енді тіпті кеңесу тобының жұмысына қатысудан да бас тартты. Реалити шоу түсіру барысында әуеде екі тікұшақ соқтығысып, 10 адам мерт болды. Оның екеуі аргентиналық пилот, қалғаны француздар. Франция президенті Франсуа Олланд қаза тапқандардың отбасы мен туыстарына көңіл айтты. Мерт болғандар ішінде журналистер мен белгілі спортшылар бар. 57 жастағы теңіз саяхатшысы Флоренс Арто 1990 жылы жерорта теңізін желкенді қайықпен бір өзі жүзіп өтіп, әлемдік рекордты жаңартқан. Ал жүзгіш Камиль Мюфа 2012 жылы Лондондағы олимпиадада Францияға 4 медаль алып берді. Оның бірі алтын. Былтыр спортшы қыз мансабымен қош айтысқан хабарлаған. Оның жасы бар болғаны 25-те болатын. 28 жастағы Алексис Вастин ең мықты француз боксшыларының бірі болған. Ол 2008 жылғы Пекин олимпиадасының қола жүлдегері. Париж прокуратурасы абайсызда кісі өлтіру бабымен қылмыстық істі ашты. Халықаралық олимпиада комитеті қаралы күн жариялады. Швейцариялық Лозаннада халықаралық олимпиада комитетінің штаб-пәтерінде олимпиада жалауы 3 тәулік бойы тұғырдан түсіп тұрады. Нигерияның солтүстік шығысындағы Майдугури қаласында ланкес жанкешті жарылыс ұйымдастырып кемінде 34 адам мерт болды деп хабарлайды Associated Press агенттігі. Жойқын жарылыс жергілікті базарлардың бірінде болған, ондаған адам жараланды. Әзірге бірде бір ланкестік ұйым бұл оқиғаға қатысы барын мәлімдеген жоқ. Пәкістан билігі өлім жазасына мораторийді толықтай алып тастады. Бұл жөнінде батыс басылымдар жазады. Пәкістан ішкі істер министрлігі сәйкес қаулыны жариялады. Бұған дейін бұл елде ланкестік оқиғаларға қатысы барлардан басқа өлім жазасына кесілгендер үшін мораторий күшінде болған. Испанияда ланкестікке қарсы операция кезінде тәртіп сақшылары екі адамды тұтқындады. Олар Испания және өзге де Еуропа мемлекеттер аумағында шабуыл жасауға оқытылған бірнеше топқа мүше болуы мүмкін. Ұсталғандар Мараккан текті испандықтар. Испания ішкі істер министрі Хорхе Фернандес Диастың сөзінше, ұсталғандар радикалдар, арнайы дайындықтан өтіп, басқыншылыққа бастыккендер. Соңғы рет 24 қаңтарда Испанияда 4 джихадшы ұсталған. Былтыр қыркүйектен бастап бұл елде 20-дан астам исламшыл тұтқындалды. Билік шамамен 100 шақты испандық Сирия мен Ираққа өтіп кетті деп топшылап отыр. Күн батареясымен жұмыс жасайтын швейцарлық Solar Impulse 2 ұшағы кеше кешкілік Индияның Ахмадабад қаласында қонды. Ұшақ жер шарына саяхаттың екінші кезеңін сәтті аяқтады. Ұшақ 1465 шақырым қашықтықты 16 сағатқа жетер-жетпес уақытта бағындырған. Бірнеше күннен соң ұшақ Қытай жаққа саяхатқа шығады. Кейін Тынық мұхиты, ақш, Еуропа елдері, солтүстік Африка елдерін ұшып өтеді. Соңғы нүкте Абу-Даби. Ұшу ұзақтығы 5 айға жалғасады. Швейцариялық пилоттар Андре Боршберг пен Бертран Пикар кезектесіп басқаратын Solar Impulse 2 ұшағы 35 мың шақырым қашықтықты ұшып өтуі тиіс. Қазақстан президенті болуға үміттілер саны тағы бір адамға толықты. Орталық сайлау комиссиясы таратқан ақпаратқа сай, кеше Тұран Астана университетінің 53 жастағы оқытушысы Мұхаммед Рахым Құрсабаев құжаттарын тапсырған. Қазір 15 үміткер бар, оның 14-ті өз-өзін ұсынғандар. Біреуі Қазақстан коммунист халықтық партиясынан, 8 адам түрлі себептермен жарыс жолынан шығып қалды. Үміткерлерді ұсыну наурыздың 15-іне дейін жалғасады, ал оларды тіркеу 25 наурызға дейін жүреді. Қазақстан президентін сайлау 26 сәуірде өтеді.
Союз ТМА-14М Ресей-Американ экипажы ертең ғарыштан жерге оралады. Оларды қондыруды қамтамасыз ететін орталық әскери округтің іздеу құтқару тобы Қазақстанға жетті. Бұл жөнінде Интерфакс хабарлайды. Іздеу құтқару жұмыстарына 200-ге жуық әскери қызметкер, 14 Ми-8 тікұшағы, Ан-12 және Ан-26 ұшақтары мен 6 транспорттық амфибия жұмылдырылады. Ресейлік ғарышкерлер Елена Серова, Александр Самокутяев пен американдық астронавт Барри Уилмер Жезқазған қаласынан оңтүстік-шығысқа қарай 148 шақырым қашықтықта қонады. Олар орбитада 170 тәулік өткізген. Көкшетау қаласында екі жұмыссыз тұрғыннан қару тәркіленді. 22 жастағы жас жігіттер өткен дүйсенбіде Борс тапанша пулеметті 180 мың теңгеге сатып жүрмек болған деп хабарлайды Интерфакс Қазақстан. Оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, қарудың қайдан шыққаны анықталып жатыр. Маңғыстау облысында орман шаруашылығы және хайуанаттар әлемі аумақтық инспекциясы қызметкерлері мен Каспий теңіз жағасынан 3 браконьер ұсталды. Оларға тиесілі УАЗ автокөлігінен жалпы салмағы 219 келі тартатын 58 бекіре балығы табылып тәркіленген. Бұл ақпаратты елдің ауыл шаруашылық министрлігінің баспасөз қызметі таратты. Инспекция қызметкерлері сондай-ақ жағалаудан Прогресс 2 аспалы моторлы қайықты тапты. Іс бойынша материалдар жергілікті құқық қорғау органына жолданған. Жаңалықтарды сондай-ақ 3w.rikatv.kz сайтынан оқып көруге болады.